Бір жарым сағатқа созылған қойылым барысында көрермен қазақтың келешегі өзге емес, өзіне байланысты деген хан Абылайдың ұлы қадамына куә болды. Шабалай деп бедің! Шын байыңа батса да айтайын! Ана Алатау бөктеріндегі! Ола жүздің сұрайлы жерім! Осы күнге дейін қалмақтан жайлап отыр! Дана қолбасшының әр қадамында астарлы ой, ақыл мен бекіген саясат жатыр. Ол өзінің ішкі және сыртқы дұшпандарымен арпалыса отырып, қазақ елін бір тудың астына біріктіруді аңсайды. Думан Рамазанның жазған ойын біз енді сахнаға алып шыққан кездегі мақсатымыз Абылай ханның арманының неге орындалмағаны. Ол арманның түп тамыры неде жатыр еді? Оның мақсаты кім, қандай еді деген нәрсеге жауап іздедік. Бұл жауапты театр ұжымы тапты да, режиссер хан деп білетін Абылайдың бейнесін адам ретінде көрсете отырып, батыр Абылайдың хан Абылайға дейінгі жүріп өткен жолын жеткізеді. Шығармашылық ұжым спектакльді сахналау үшін бір ай уақыттарын сарп еткен екен. Ал басты рөл хан Абылайды сомдау әдеттегідей аға буын емес, театрдың жас әртісі Махаметәлі Дәреевке бұйырыпты. Әрине, аз уақыт ішінде тарихи бейнені сахналау өте қиын, актерге артылар жүк те ауыр. Басты кейіпкерді сомдап жатқан актеріміздің еңбегі ұшан теңіз, біткен аз уақыттың ішінде сондай үлкен бейнені қалыптастырды. Бірақ енді ол ары қарай дамиды ғой деп ойлаймын, өйткені әрбір спектакль сайын, әрбір уақыт сайын, кезең сайын спектакльдің шыңдалу процесі жүреді, сол кезде актер де шыңдалады. Мен сондықтан оның болашақта терең толғалық, терең мағыналы образ жасайды ғой деп ойлаймын. Көрермен Абылай ханның арманы мен ұлы Қасымға айтқан монологтар арқылы танысты. Жүректегі ұлына өзінің асқақ армандарын айтып әлдилесе, өскенде де Қасымның қасында болып, құлағына құйып отырған. Тарихи шығарманың оқиға желісі бойынша Абылай хан жоңғарлардың қолына түседі. Соңынан бодандықтан босаған кейіпкер елге оралады. Оның жолын тосқан жамағат қайта хан көтереді. Режиссер Қуандық Қасымовтың қойылымына өзге театрдағы әртістер де оң бағаларын берді. Әртістердің ішіндегі шеберлігі өзіне беріліп отқан рөлдерді меніңше енді 100% болмаса да 80-90% орындап отыр. Адамның көңілін баурап, адамды өзіне тарта білетін шеберлікпен ойнап отыр. Айта кетейік, көрерменнің көңіліне жақсы әсер қалдырған тарихи премьералық қойылымына театрдың 40-тан аса әртісі жұмылдырылған. Әлия Болстан, Евгений Педуре, Пернебек Кенжебаев, Нар Ньюс.